Bugün Kur'an-ı Kerim'deki Nisa suresinin 138. ayetinin tefsirini şamamız gelince ayet bulamız. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin 138. ayetinde Estaizu billah ve beşiril munafikine bi enne lehum azaben alima. Munafiklarga küzültüşü azap bar ekendigin süyünçle dep buyurat. Munafik degen 200'lü деп аударып жатамыз. Мысалы, шынайы мусульман болады. Аллаға шынайы жүрегімен, тілімен айтып, жүрегімен бекіткен. Алланың бар екендігіне, Алланың бір екендігіне, жалпы айтқанда Алла Тағаланың әлемнің жаратушы иесі екендігіне тілімен айтып, жүрегімен бекіткен. Бұл адамды біз шынайы мусульман дейміз. Екінші адам бар, ол оған сенбейді. Allah Teala'nın әлемді жаратушы, әлемнің иесі, Құдай екендігіне иман келтірмейтін адам. Оны кәпір дейміз. Оның ортасында біреулер болады. Олар кімдер? Олар тілімен айтып, жүрегімен сенбейді. Оларды Allah Teala Құран Кәрімде мунафиқтер дейді. Allah Teala оларды Құран Кәрімде Бақара сүресінде олардың бірнеше сипаттарын айтқан. Адамдар арасында Алла Тағалаға да ахирет күніне де иман келтірдік деп жүргендер бар. Алайда олар шын ниетімен иманға келгендер емес. Олар Алланы және иманға келгендерді алдамақшы болады. Әйтсе де олар өздерін ғана алдаумен әуре. Бірақ бұны сезе алмайды. Олардың жүректерінде дерт болады. Мынау соғып тұрған мына жүрегіміз бар ғой. Бұл бар, одан кейін адамның рухани жүрегі бар. Сол жүрегінде дерті бар адамдар болады. Олар сене алмайды. Жүректерін Алла Тағала мөрлеп тастаған. Олар естімейді де, көрмейді де. Оларға адамдар айтса, сендер жер бетінде бүлік жасамаңдар десе, жоқ, біз деген жер бетінде бейбітшілік орнатып жүрген адамдармыз дейді. Бірақ өздері ол бұзақылықтардың нағыз өздері, бұзақылық жасап жүргендердің нағыз өздері. Егер оларға ел ішінде иман келтірген адамдарға ұқсап, иман келтіріңдер деп айтса, иман келтірдік дейді. Бірақ өздері оңаша қалған кезде, мына иман келтірген ақымақтар секілді, біз иман келтірмейміз. Мына ақымақтар сияқты иман келтірейік па деп жүреді. Мынау адамдарға жолықса, бізді иман келтірдік дейді, өздерінің шайтандарына қосылса, олар біз оларды мазақ қып жүрген адамдармыз деп, былайша айтқанда 200-ді болып жүрген адамдар болады. Мен осыларды мунафиқтар дейді. Алла елшісі, бұлар нақты мұнафиқтар ғой. Сонымен қатар, Алла елшісі мұнафиқ адамның үш белгісі бар екендігін үйретеді. Үш белгісінен біз оның мұнафиқ екендігін білеміз. Егер сөйлесе, өтірік айтады. Егер уәде берсе, уәдесін алдап кетеді. Егер біреуге оған аманат берілсе, аманатқа қиянат жасап кетеді екен. Алла сақтасын. Бұл мұнафиқтықтың белгісі екен. Мұнафиқтар бұларға тозақтың ең жаман жері оларға беріледі. Тозақтың ең түбі, ең азабы қиын болатын жерлерге міне осы мұнафиқтар түседі екен. Алла Тағала осы бүгінгі айтып жатқан Ниса сүресінің 138-ші аятында айтады. Әй Мұхаммед! Сен мұнафиқтарға жан күйзелтуші тозақ оты болатындығынан хабар бер. Мұнафиқтарға күйзелтуші азап бар екендігін сүйіншейлі деп Алла Тағала оларды келемеждеп отыр. Осы аяттың келесі аятта олардың тағы бір сипатын айтып кетеді. Келесі 139-шы аятында оқып көріңіздер. Ол жерде не дейді? Сондайлар мүміндерді қойып өзге кәпірлерді дос тұтқандар. Олардың қасынан ізет іздей ме? Шын мәнінде ізет бүтіндей Аллаға тән. Кейбір адамдар болады екенді. Ол адамдар мұсылмандармен дос болмайды. Анау бір кісінің авторитеті бар, абыройы бар. Соның қасында жүріп, мен де абыройлы боламын деп, мұсылмандардың барлығын келемеждейді, мұсылмандардың барлығын жек көреді, оларды қорлайды. Бірақ анау жерде бір билігі бар, бір кәпірлер жүрсе, солардың қасынан табылып, солардың қасында
қошеметчи болып жүреді екен де. Көріп жүрміз ғой, бар ғой я сондайлар, Алла сақтасын. Міне, Алла Тағала айтады. Мунафиқтарға осындай үлкен азап бар дейді. Соларды ескерт. Олар мусульмандарды қойып кәпірлерді дос тұтады дейді. Не, сонда олардың қасында ізет құрметтің бәрі солардың қасында деп ойлай ма? Ізет құрметтің барлығы бұр баршасы Алла Тағалада. Алла Тағала кімді қаласа, оны құрметтетіп қояды. Абыройлетіп қояды. Сондықтан құрметті жамағат, бір күні иншалла әлі алдағы аяттардың тәфсірінде де айтылады, Кахф сүресінде былай келеді. Бір күні Алла елшісі өзінің қасындағы достары, жаңа құл, бұрынғы құлдар бар, кедейлер бар, солармен бірге отырады ғой, ислам дінін қабылдаған кісілер. Иә. Солармен отырғанда Алла елшісіне кәпірлер келіп айтады, аналарды қуып жібер, біз сенің қасыңа отырайық дегенде, Алла Тағала сол шынайы иман келтіргендермен бірге отыруды Алла Тағала бұйырады. Сондықтан біз шынайы мұсылмандармен бірге дос болуға тырысуымыз керек екен. Алла разы болсын. Ва ахиру дауана ан алхамдулиллахи раббиль аламин.